Бәйгеге түсіп жарыспай, жүректің бағы жанар ма? Білім мен өнер жарысып, тәрбие тәлім табар мән. Сәлем достар, эфирде Алтын Саға интеллектуалдың бағдарламасы. Біз бастаймыз! Алдымен бүгінгі сайысқа түсетін ойыншылармен танысып алайық. Өнерлі Ақбота мен Айерке! Сабақты нешемен оқисыңдар? Әрине, 5-пен оқимыз. Және де өте көңілді жүретін ғынжам мен Ақдиен. Достар, сендер қандай пәнді сүйіп оқисыңдар? Математика және қазақ тілі. Қазақ тілі мен қазақ әдебиетін. Және де ойлары жүйрік аяулым мен Жангелді. Бүгін бағдарламаға кіммен келдің? Мені өз отбасыммен келдім. Мен әкеммен келдім. Осында отырса сәлем жолдап қояйық. Мінекей достар, қатысушылармен танысып алдық. Енді ойын барысында маған және ойыншыларға қолдау беретін, көмек көрсететін ертегі елден келген кейіпкерлермен де танысып алайық. Қарсы алыңдар, олар Сақұлақ, Желаяқ және Көлтаусар. Сәлем достар! Сәлем достар! Қош келдіңіздер! Ойынды бастауға дайынсыздар ма? Да! Олай болса, жеребе бойынша кім бірінші болып яш таңдайтынын анықтап алайық. Ол үшін мен қолымда әдеттегідей қоржын бар, қоржынның ішінде асықтар бар. Кімде кім алтын асықталса? Бірінші. Күміс асықталса? Екінші бастайды. Жай асықталса? Үшінші. Иә. Мынау сізге. Мынау Көлтаусар сізге. Желаяққа бересіздер ау деймін. Ал енді асықтарыңызды көріңіздер. Кім қандай асық алды? Жай асық. Ал менде алтын асық. Мен бүгін бірінші бастайын. Енді күміс асып. Топтарыңыз анықтаңыздар, кім қай топты таңдайды? Ал мен бүгін дәл ортадағы топқа барайыншы. Барыңыз? Мен мына жақта ақылды қыз бен бір ақылды жігіт тұр екен, соған барайын. Менің жолым тек қана қыздар. Ендіше бірінші топ ол Сақұлақтың тобы. Екінші топ Желаяқтың тобы. Үшінші топ Көлтаусардың тобы. Бүгінгі ойында бастауға дайынсыңдар ма? Иә! Yeah! Олай болса ойын шартымен танысып алайық. Ойын шарты. Бірінші айналымда әр топтан бір ойыншы алаңға шығып ұяшық таңдайды. Таңдаған ұяшықтың нөміріне сәйкес сұрақ экраннан көрсетіледі. Әр дұрыс жауап үшін 10 ұпай беріледі. Онымен қоса достар, бізде өзгеше ұяшықтар бар. Кімде кім Көлтаусардың ұяшығына түсіп сұрақтарға дұрыс жауап берсе, ұпайларың 100%-ға артады. Ал кімде кім Сақұлақтың ұяшығына түссе, сұрақтарға дұрыс жауап берсе, ұпайларың 50%-ға артады. Кімде кім Желаяқтың ұяшығына түсіп сұрақтарға дұрыс жауап берсе, ұпайларыңа 10 ұпайдан қосылады. Балалар, сендер ұмытпаңдар, және бізде Мұстанның ұяшығы бар. Егер кімде кім Мұстанның ұяшығына түсіп сұраққа дұрыс жауап бере алмай қалсаңдар, барлық жинаған ұпайларың күйіп кетеді. Бірақ балалар, уайымдамаңдар, егер де дұрыс жауап берсеңдер, ұпайларың өздерінде сақталады. Е? Бізде тосын сый ұяшығы бар. Кімде кім тосын сый ұяшығына түсіп сұрақтарға дұрыс жауап беретін болса, сыйлық аласыңдар және де ұпай аласыңдар. Ал достар, ойын шарты түсінікті ме? Иә! Yeah! Ендеше Алтын Сақаны бастаймыз! Алғашқы ұяшықты таңдау үшін менің жаныма алтын асықты алған Желаяқты шақырамын. Желаяқ, келіңіз! Асыл жерге тасталды, Алтын Саға басталды. Таңдай қойыңыз. Ортасына! Әні, әні! Сегізінші ұяшық! Алғашқы сұрақты оқимын. Жасымда ғылым бар деп ескермедім өлеңінің авторы кім? Жауаптың нұсқалары Ыбырай Алтынсарин, Абай Құнанбаев, Жұбан Молдағалиев. Уақыт басталды. Сонымен қайсысы деп ойлаймыз? Біз Ыбырай Алтынсарин деп ойлаймыз.
Себебі Ыбырай Алтынсарин осы өзінің оқыған білгендері арқылы балаларға үйретпекші болып, мектеп ашты және де білім алуына көп пайдасы тиді. Ал енді дұрыс жауап. Абай Құнанбаев! Дұрыс жауап Абай Құнанбаев екен. Сондықтан да ұпай бермейді өкінішке орай. Ал екінші ол біздің яш таңдайтын кімнің тобы? Ол Көлтаусардың тобы. Көлтаусар, келіңіз яш таңдауға. Таңдайық. Асыл жерге тасталды. Алтын саға басталды. Солға, солға, иә. Солға, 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 артқа, кішкене. Артқа. Солға, солға қарай. Иә, сол, сол, иә. Ол Мұстанның яшығы. Мұстанға дөп түстіңіз. Сіздерге қойылатын сұрақты оқимын. Жомарт сөзің қалай түсінесіңдер? Нұсқалары. Қолы ашық, ашулан жақ, еңбек сүйгіш. Уақыт басталды. Иә, Көлтаусардың добы. Бұл жерде біздің жауабымыз қолы ашық. Өйткені басқа нұсқалар сәйкес келмейді. Ашуланшақ дегеніміз ол адам көп ашулана берсе, адамды ашуланшақ деп атайды. Ал еңбек сүйгіш ол еңбек жасауды жақсы көретін адамды айтады. Жомарт сөзі қолы ашық деген мағынаны білдіреді екен. Дұрыс! Жарайсыңдар достар, мысалының ұяшығына түссек те сұраққа дұрыс жауап бердік. 10 ұпайға ие болдыңдар. Келесі ол ұяш таңдайтын бізде кімнің тобы? Сақұлақ, келіңіз ұяш таңдауға. Асық жерге тасталды, алтын саға басталды. Таңдай қойыңыз. Жыр... Бегі, бегі, бегі. Атқа, атқа. Жоқ, олар емес. Иә, сол жері. Тоқтаймыз. Біздің ойыншылар біліміне сенеді. 12-ші яшыға екен. Ал достар, сендерге қойылатын сұрақты оқимын. Бөле деген кім? Жауаптың нұсқалары. Апалы сіңлілердің балалары. Екі ағайындының балалары. Бір әкенің балалары. Уақыт басталды. Апалы сіңлілердің балалары. Бір әкенің балалары ол бөле дегенге мүлдем сәйкес келмейді, ал апалы сіңілдер балалары ол бөле болады. Дұрыс жауапты білейік. Бөле деген ол апалы сіңілдердің балалары. Дұрыс! Жарайсыңдар достар, сендер 10 ұпайға ие болдыңдар. Осылайша көңілді бірінші айналымды қорытындылаймыз. Нәтижесіне келер болсақ, желаяқтың тобында ұпай жоқ. Көлтаусардың тобында 10 ұпай. Сақұлақтың тобында 10 ұпай. Эфирде алтын саға интеллектуалдық бағдарламасы екінші айналым. Алдымен ойын шартымен танысып алайық. Ойын шарты. Екінші айналымда әр топтан бір ойыншы алаңға шығып ұяшық таңдайды. Таңдаған ұяшықтың нөмірде сәйкес бейне сұрақ экраннан көрсетіледі. Әр дұрыс жауап үшін 20 ұпай беріледі. Ендеше тездетіп ойынымызды әр қарай жалғастырамыз. Бұл жолы кейіпкерлеріміз ұяшықты ойыншылардың өзі таңдайды. Алғашқы болып желаяқтың тобынан кім шығады? Ақ бота, келе ғой. Асық жерге тасталды, алтын саққа басталды. Таңдай ғой. Алға, алға. Оңға. Алға. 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 Енді алға қарай, алға, алға. Алға. Алға, е, сол ешік. Тоқтаймыз. Ақпотамыздың таңдаған ешігі. Ол, Көлтаусардың ешігі. Екінші айналымның алғашқы бейне сұрағына назар аударайық, е? Құрметті ойыншылар, қазақтың әйгілі үш биін атай аласыңдар ма? Бірінші нұсқасы Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би. Екінші нұсқасы Жиренше би, Әйтеке би, Төле би. Үшінші нұсқасы Майқы би, Жиренше би, Әйтеке би. Уақыт басталды. Қазақтың үш биі. Біздің ойлауымызша Төле би, Қазыбек би және Әйтеке би.
Себебі оларды біз бірінші сыныптан бері білеміз. Жиренше би, Төле би, Әйтеке би олар келмейді, үшінші сыныпқа да келмейді. Яғни Төле би, Қазбек би, Әйтеке би. Жауаптарың дұрыс па? Оны қазір білеміз. Дұрыс жауабы. Қазақтың әйгілі үш биі Төле би, Қазбек би, Әйтеке би. Дұрыс! Достар, сендер көлдаусардың яшыңа түсіп сұраққа дұрыс жауап бердіңдер. 20 ұпайларың 100% артады, 40 ұпайға ие болдыңдар. Келесі болып яштығынайдың бізде көлдаусардың тобы. Ортаға кім келеді? Біздің топтан Жан келді. Жан келді. Кім келеді? Жан келді келеді. Келе қой. Асық жерге тасталды. Алтын саға? Басталды. Қандай ғой? Бері қарай. Бері, бері. Бері. Алға, алға. Алға, алға. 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 Атқа, атқа, атқа. Атқа. Бір қадам, бір қадам. Алға, алға, алға. Сол. Алға. Тоқтаймыз. Жангелдің таңдаған яшығы. Ол! Желаяқтың яшығы! Ал, достар, сендерге қойылатын бейне сұраққа назар аударайық. Құрметті достар, сіздерге қоятын сұрағым. Менде асыл тасты жүзікте, сәнді киімде жоқ. Тек еңбекке толы екі қолым мен қайрат жігерге толы жүрегім бар деген үзінді қай ертегіден алынған? Бірінші нұсқасы байлық пен ақыл, екінші нұсқасы ғажайып бақ, үшінші нұсқасы ең қымбат байлық. Уақыт басталды. Менде асыл тасты жүзікте, сәнді киімде, қымбат тастармен әшегелеген белдік те жоқ. Тек еңбек сүйгіш екі қолым, қайрат жігерге толы жүрегім бар. Бұл үзінді қай ертегіден алынды? Иә? Бұл жерде біздің жауабымыз байлық пен ақыл. Байлық пен ақыл деп тұрғанымыз, өйткені екі жұмыс істейтін екі қолым бар деп тұр. Асыл таста, асыл тастар маған керек жоқ деп тұр. Бұл ертегіні біз үшінші сыныптарда оқығанбыз. Сондықтан байлық пен ақыл деп деген шешімге келдік. Жауап дұрыс па? Оны қазір білеміз, иә? Дұрыс жауабы байлық пен ақыл ертегісі. Дұрыс! Сендер желаяқтың яшына түсіп сұраққа дұрыс жауап бердіңдер, сондықтан ұпайларыңа 10 ұпай қосылады, 30 ұпайға ие болдыңдар. Екінші айналымның үшінші сұрағына жауап беру үшін алдымен яшық таңдалу керек. Сақлақтың тобынан кім шығады? Біздің топтан жақсы-жақсы яшықтар асылсын деген ниетпен Ақниет шығады. Ақниет! Асық жерге тасталды, алдымдағы? Басталды. Басталды, таңдай ғой. Осылай, осылай, осылай. Жүр, жүр, Ақниет. Жүрелер. Жүр, кішкене былай жүр. Былай жүр. Иә. Артқа жүр. Артқа жүр. Бұл тұр, ағайға қара. Тоқтаймыз. Ақниеттің таңдаған яшығы ол... Досыз үй яшығы! Бейне сұраққа назар аударамыз. Құрметті достар, көбінесе нарқобызды кімдер ұстаған? Бірінші нұсқасы серілер, екінші нұсқасы бақсылар, үшінші нұсқасы күйшілер. Иә, уақыт басталды. Кімдер ұстаған екен? Бұл аспапты. Біз бақсылар деген жауапты таңдаймыз. Ал серілер болса, олар қобыз мүлдем ұстамайды. Күйшілер домбыраны тартады. Ал басқалар болса, олар қобыз тартады. Енді бұл сұрақ дұрыс па? Әлде дұрыс емес пе? Оны қазір білем. Дұрыс жауабы нарқобызды көбінесе бақсылар ұстаған. Дұрыс! Жарайсыңдар, достар. Сендер тосыңыз үй. Яшығындағы сұраққа дұрыс жауап беріңдер. 20 ұпайға ие боласыңдар және де сыйлыққа да ие боласыңдар. Сақлан, алып кел, алып кел, алып кел. Мінекей, достар, қабыл алыңдар, құтты болсын. Достар, мінекей, екінші айналымды қорытындылаймыз. Нәтижесіне келер болсақ, Сақлақтың тобында 20 ұпай. Көлдаусардың тобында 30 ұпай. Ал Желаяқтың тобында 40 ұпай.
Достар, Балапан арнасындағы алтын сағы ойынын әрі қарай жалғастырамыз. Алда шешуші айналым. Алдымен ой жарымен таныс болайық. Ойын жарты. Үшінші айналымда әр топтан бір ойыншы алаңға шығып ұяшық таңдайды. Таңдаған ұяшықтың сұрағына сәйкес зат студияға әкелініп сұрақ беріледі. Әрбір дұрыс жауап 30 ұпайға тең. Бұл жолы ұяшық таңдау үшін жалақы тобынан кім шығады? Айерке шығады. Айерке, келе ғой. Асық жерге тасталды, алдын саға? Басталды. Таңдай. Алға. Артқа. Оңға? Оңға. Жоқ, бір қадам артқа жүр. Тоқтаймыз. Яштан алды. Көрейік енді, қандай яш екен. Ол 29-шы яшақ. Сендердің сұрақтарың әшекей затқа байланысы болады. Жылық. Алып келіңіз. Мінекей, ұстап көрсеңдер де болады. Ал енді сұрақ. Ұсақ тиындар ілінген бұрымға сәндік үшін тағылатын мына әшекей затты қалай атайды? Уақыт басталды. Көрмедік, айтпаймыз. Біздің ойымызша бұл бұйымды, сәндік бұйымды шашбау деп атайды. Қыз шашына осы шашбауды таққан кезде осы ауыр тиындармен басын көтеріп, арқасын тік ұстап сұлу болып жүрген. Ұсақ тиындар ілінген бұрымға сәндік үшін тағылатын әшекей затты шашбау деп атайды. Дұрыс. Достар, сендер 30 ұпайға ие болдыңдар. Құттықтаймын. Келесі яштандау үшін көлдаусыларының тобынан кім келеді екен? Біздің топтан Аяулым. Аяулым, келе ғой. Асық жерге тасталды, алтын саға? Басталды. Таңдай ғой. Бері қарай. Сол. Бір қадам алға. Тағы бұл таңдамайсың ба? Соны таңдашы. Ажағы мұстаның яшығы деп тұр көлтаусар, е? Солай ойлап. Өзің қалай ойлайсың? Мен де солай ойлайсың. Ол? Сақылағысың яшыға! Сендердің сұрақтарың кейімге байланысты болады. Сұраққа қатысты киімді алып келіңіз көлтаусар. Мінекей, мына заттың не екенін білесіңдер ме? Уақыт басталды. Енді ұстап көріңдер, ойланып көріңдер. Қалай аталады? Елдікке ұқсайды. Сонымен, Аяулым. Біз бұны белге байлап жүретін белдік деп ойлаймыз. Бұрынғы заманда осындай белдіктерді ер адамдар көбінесе тағып жүретін болған. Бұл белдік теріден жасалған. Белдік. Тағы да қалай атауға болады? Кісе белдік деп атауады. Бұл белдікке мынандай жерлеріне, сақина сияқты жерлеріне өзінің керекті заттарын іліп қоюға арналған. Сонымен дұрыс жауапты айтамын. Достар, сендердің де жауаптарың тура келеді. Бірақ дегенмен де болашақта біліп жүру үшін бұл заттың тарихи атауы кісе белбеу деп аталады, е? Біліп жүреміз. Бірақ жауаптарыңды қабылдаймыз. Сақылақтың яшығына түсіп, сұраққа дұрыс жауап беріңдер. Ұпайларың 50%-ға артады. 45 ұпайға ие болдыңдар. Келесі ол бізде яштандайтын ол сақылақтың тобы. Ортаға кім келеді? Бізден Гунчам. Асыл жерге тасталды, алтын саға басталды. Таңдай ғой. Тоқтаймыз. Қандай яштандады деп ойлайсың? Сыйлық. Тосынсың яшы? Иә. Олай болса, 14-ші яшты таңдадың, Гүлжан. Ал сақлақ. Сендердің сұрақтарыңа байланысты затты алып кетсеңіз ортаға. Бір зат емес, екі зат сақылақтың қолында, е? Ал енді сұрақ. Мына екі заттың қайсысы қамшы деп аталады? Уақыт басталды. Мынау бізде
қамшы, ал анау қайрақ, ол пышақты қайрайтын зат, ал бұл қамшы. Қайдан білдің қамшы екен? Себебі бұны ертеден бері ата-бабаларымыз қолданып келген. Сендер қамшыны дұрыс көрсеттіңдер, жауап дұрыс. Ал енді сақ-құлақтың қолындағы зат, ол жануыш деп аталады. Оны ата-бабамыз өздерін дұрыс айтқандай, құралды қайрау үшін пайдаланған екен. Жарайсыңдар. Сонымен сендер 30 ұпайға ие болдыңдар. Алға! Жарайсыңдар. Достар, мінекей бүгінгі көңілді сайысымыз осымен қорытындылаймыз. Үш айналымның нәтижесі бойынша сақ-құлақтың тобында 60 ұпай. Ал желаяқтың тобында 70 ұпай. Бүгінгі ойының жеңімпаздарында Көл Таусардың тобында 85 ұпай. Амансыздар жей. Амансыңдар ма? Мен бүгін алтын сақан жоғалтып алдым. Алтын сақа жоқ бүгін. Қалай? Қалай? Қайда жоғалтың? Білмеймін, жоқ. Жоқ. Қалай? Жоқ, Мұстан. Сен айла келсің ғой. Мен саған сенбеймін. Алтын саққа. Көл Таусар, біреудің дорбасына қол салу әдепсіздік. Ал Мұстан, алдау әділетсіздік емес пе? Олай болса, сіздерге сұрақ жасырайын. Бір теректе 5 алма. 5 теректе қанша алма? Теректе алма өспейді. Теректі алма өспейді ғой. Қап, тоқтаңдар. Бұл шартым тым оңай болып кеткен сияқты. Сендер маған өнер көрсетіңдер. Өнер десең, Ұстан, өнерде дайын. Саған онда аяулым өлең оқып берсін. Ал оқысын. Сұлтан Махмұт Дурайғыр. Мен қазақ. Мен қазақ. Қазақпын деп мақтанамын. Ұранға алаш деген атталамын. Сүйгенім қазақ, өмірі өзім қазақ. Мен неге қазақтықтан сақтанамын? Алтай, Ертіс, Сырдария, Есіл, Жайық арасын қоныс қылдым ірге жайып. Елім, жерім қорғайтын елім болып, ер жеттім мерінін далада лықабайып. Ер түрік баласының даңқы кеткен, бір кезде Европаңды тітіреткен. Кірген есік, шыққаны тесік болып, күн батыс күн шығысқа әмір жеткен. Әжей, келі бізге алтын сақаны беріңізші? Берейін, кел. Мінекі. Құтты болсын! Алтай! Сау бол! Жақсы! Сау болыңыздан! Достар, бүгінгі ойында барлықтарың жақсы ойнадыңдар. Ең басы алтын сақаға да ие болдық, е? Ендеше өздеріңді марапаттау үшін менің жаныма шақырамын. Келе қойыңдар. Қатысушыларға қошемет, көрермендер. Балапан телеарнасындағы алтын саққа интеллектуалдық бағдарламасында білімділігімен танылған үшін Ақбота Аманжолқызы, Айерке Нұрғали, Ақниет Нұрғали, Ғұншам Ташева арнайы сертификатпен марапатталады. Ал бүгінгі ойынның жеңімпаздары Аяулым Бегдулаева, Жангелді Мұхтарбек, Балапан телеарнасындағы алтын саққа интеллектуалдық бағдарламасында үздік білім мен өнерін көрсетіп, жеңіске жеткен үшін дипломмен марапатталады. Я, балақайлар, білімділер мен озық ойларға арналған нағыз алғырлардың бас қосатын алаңы алтын саққа бағдарламасы бүгінше өз мәресіне жетті. Келесі бағдарлама бұдан да қызықты болатын айтқымыз келеді. Ендеше, келесі кездескенше, сау болыңдар!